Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, қадірлі әріптестер. Алдымызда келе жатқан наурыз айы мерекелік күндерге толы. Көктем айының бірінші күні алғыс айту күнімен басталады. Облыс деңгейінде осы күнге орай 54 тармақтан тұратын облыстық іс-шаралар жоспары әзірленді. Оның ішінде қайырымдылық керуені акциясының басталуы, әлеуметтік жобаларды сүйемелдеу, осал топтарды, аз қамтылған отбасыларды қолдау мақсатында қайырымдылық шараларды өткізу. Қалалар мен аудандарда үлкендерге мың алғыс, ардагерлер мен құрметті азаматтармен кездесулер, облыстық білім беру мекемелерінде мың алғыс шығармашылар байқаулары, ризашылық пен алғыс сынып сағаттары, Бұқар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейінде зиялы қауымның қатысуымен алғыс айту дөңгелек үстелі, Григорий Потанин атындағы облыстық тарих өлкетану музейінде жүректегі алғыс атты диалог кеші, Иса Байзақов атындағы облыстық филармонияда Астана қаласынан келген Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік симфониялық оркестрінің концерті, тағы басқа іс-шаралар көзделген. Жалпы облыстан қалалар мен аудандарында дөңгелек үстелдер, фестивальдар, кездесулер, концерттік шаралар көзделген. Әлеуметтік желілерінде алғыс айту адамгершіліктің белгісі атты бейнероликтер, алғыс, достық және бірлік челленджері мен акциялары. Оның аясында жастар өз алғыстарын білдіреді. Келесі айтатын жайт, осы жыл 2025 жыл Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдың мерекелеу болып табылатын бірнеше маңызды күндермен атап өтіледі. Бүгінгі таңда республика деңгейінде Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдығын өткізу тұжырымдамасы, қоғамдық құрылымдар мен республикалық этномәдени бірлестіктердің 30 жылдығына арналған бірыңғай шаралар жоспары әзірленді. 2025 жылға арналған мәдени шаралар күнтізбесі қалыптастырылды. Біздің жұмыс үкіметтің былтырғы жылғы 24 қазандағы қаулысымен бекітілген Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдығын ұйымдастыру және өткізу жөніндегі бірлік пен келісім үшін 30 жыл іс-шаралар жоспарының негізінде 52 тармақтан тұратын облыстық іс-шаралар жоспары арқылы жүзеге асырылады. Осы жылдың негізгі іс-шаралары мен айтып кеткендей алғыс айту күніне арналған іс-шаралар кешені, халықтың бірлігі өркендеудің негізі атты облыстық этникалық мәдени фестиваль байқауы, Батамен ел көгерер облыстық байқауы, Қазақстан бірлік елі этнофорумы және Қазақстан халқы ассамблеясының облыстық 29 сессияның өткізуі. Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдығына арналған мерейтойлық шаралар 2025 жылғы 1 наурызда ол Қазақстан халқы ассамблеясының құрылған күннен басталады. 2025 жылғы 1 наурыздағы шаралар бағдарламасы бірнеше кезеңнен тұрады. Ол сол 1 наурыз күні сағат 10:00-де Достық үйінде Қазақстан Республикасының мемлекеттік гимні салтанатты түрде орындалады. Одан кейін республикалық және өңірлік дөңгелек үстелдер бір мезгілде өтеді. Осы күні жоспарланған іс-шаралар әлеуметтік жобалар мен аз қамтылған отбасыларды қолдауға бағытталған қайырымдылық керуені қайырымдылық акциясының басталуы, облыстық Қазақстан халқы ассамблеясының құрылымдық бөлімшелерінің жол және коммуналдық қызметкерлерге ыстық шай мен бауырсақ тарату қайырымдылық акциясы, АНК трамвайында қала тұрғындарына құрт таратумен ұйымдастырылатын мерекелік бағдарлама. Кейін Достық үйінде ескерткіш тақтаны ашылу өтеді. Қазақстан халқы ассамблеясының ардагерлерін құттықтау және оларға естелік сыйлықтар табыстау. Аналар кеңесімен ұйымдастырылған перзентханаларда және туған сәбилерге сыйлықтар тапсыру акциясы. Достық үйінің акт залында этномәдени бірлестіктердің шығармашылық ұжымдары мен солистердің концерттік бағдарламасы өтеді. Қалалар мен аудандарда да осыған сай іс-шаралар өткізіледі. Олар дөңгелек үстелдер, мерекелік концерттік бағдарламалар, Қазақстан халқы ассамблеясының ардагерлерін, аз қамтылған отбасылар мен жалғыз тұратын зейнеткерлерді қамтитын қайырымдылық акциялар ұйымдастырылады. Осылайша мерейтойлық іс-шараларға бүкіл облыс бойынша бірыңғай бастама беріледі. Қазақстан халқы ассамблеясының 30 жылдығын атап өтудің тұжырымдамалық аспектілеріне сәйкес 1-15 сәуір аралығында облыс әкімдерінің төрағалығымен өңірлік ассамблеялардың кеңейтілген кеңестері өткізіледі. Дәстүрге сай сәуірде Қазақстан халқының бірлігі күні қарсаңында Қазақстан халқы ассамблеясының 34-ші сессиясы өтеді. Мамырдың 1-31 күндері аралығында облыс әкімдерінің төрағалығы мен өңірлік ассамблеялардың сессиялары жоспарлануда. Онда
34-ші сессияның шешімдерін жүзеге асыру, мемлекет басшысы мерейтойлық сессияда берген тапсырмалардың орындау бойынша ұйымдастырушылық іс-шаралар талқыланады. Сонымен қатар Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылдығын атап өтуге арналған республикалық және облыстық жоспарлар негізінде бірыңғай облыстық іс-шаралар күнтізбесі әзірленді. Осы күнтізбеге сәйкес жыл бойы дәстүрлі және жаңа жобалар жүзеге асырылады. Сәуір айында халықтың бірлігі өркендеудің негізі облыстық этникалық мәдени фестиваль байқауы деген жаңа жоба басталады. Іс-шара Екібастұз қаласында басталып, кестеге сәйкес облыстың қалалары мен аудандарында өткізіледі. Бұл байқау аясында қазылар алқасы ең үздік шығармашылық ұжымдарды, солистерді, қолөнер шеберлерін іріктеп, олар республика күніне орай ұйымдастырылатын Қазақстан бірлік елі облыстық этнофорумына қатысады. Сонымен қатар сәуір айында бірлік әруандықта атты жобаны іске асыру мақсатында Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылдығына арналған сынып сағаттары, семинарлар мен дәрістер өткізу, балалардың көзімен бейбітшілік пен келісім атты балалар сурет байқауы, менің Қазақстанның фото байқауы, мұражайлар мен кітапханаларда көрмелер ұйымдастыру қарастырылған. Мамыр айында Қазақстан халқының бірлігі күнін атап өтеміз. Жалпы мамыр айында патриоттық тақырыпта басымдық беріліп, ашық алаңдарда мәдени спорттық мерекелік шаралар өткізіледі. Мәдениетті ана, мәдениетті ұлт, салауатты сана жобаларын жүзеге асыру аясында қалалар мен аудандардағы аналар кеңестері мектептермен ынтымақтастық туралы меморандумдарға қол қою жоспарланған. Бұл бесік жыры, ақ орамал, айналайын, 5 әлеуметтік кеселіге қарсы күрес республикалық жобаларын жүзеге асыру мүмкіндік береді. Маусым-шілде айлары балалардың денсаулығы мен амандығына арналады. Бұл кезеңде балаларға арналған мерекелік экологиялық бағдарламалар. Сондай-ақ біз бір шаңырақ астында облыстық жобасы жүзеге асырылады. Бұл экофестивальдар, концерттер, спорттық шаралар. Тамыз айында ағартушылық жұмыстар, ашық есік күндері, балаларды қолдау бастамалары жоспарланған. Сонымен қатар мектепке жол акциясы аясында аз қамтылған отбасыларға көмек көрсетіледі. Қыркүйек айында республикалық елге қызмет, абыройлы міндет жобасы басталады. Жоба аясында ақсақалдар кеңесінің мүшелері жастармен кездесулер өткізеді. Қазан айында ақсақалдар кеңесінің бастамасымен батамен ел көгерек байқауы ұйымдастырылады. Қазақстан Халқы Ассамблеясының 30 жылдығына арналған шаралардың негізгі қорытындылары айтып кеткендей 2025 жылғы 25 қазанда республика күніне орай шығарылып, белсенді этномәдени бірлестіктер мүшелері, мерейтой иелері мен Қазақстан Халқы Ассамблеясының ардагерлері марапатталады. Келесі Наурыз мерекесін былтыр жылдан бастап тойлаудың жаңа дәстүрін қалыптастырып, оның мазмұнның идеологиялық мәнімен байыту үшін жыл сайын 14-23 наурыз аралығында наурызнама күндігі жарияланып, оның әр күні белгілі бір тақырыпқа арналады. 14 наурыз көрісі күні, амал мерекесі. Бұл күні дәстүрлі түрде қонақ күту мен қонаққа бару, жақын туыстармен, көршілермен, әулет ақсақалдарымен жүздесу уақыты болып саналады. 15 наурыз қайырымдылық күні. Бұл күні қайырымдылық, мейірімділік және көршілік қарым-қатынасты нығайтуға арналмақ. 16 наурыз мәдениет және ұлттық салт дәстүр күні. Бұл күні мәдениетті, өнерді және ұлттық құндылықтарды дәріптеуге арналған. Дәстүрлі түрде ұлттық әдет-ғұрыптар мен дәстүрлерді насихаттайтын шаралар өткізу жоспарланған. 17 наурыз шаңырақ күні. Бұл күн отбасылық құндылықтарды насихаттауға арналмақ. 18 наурыз ұлттық киім күні. Наурызнама күндігі аясында ұлттық киімді кеңінен дәріптеу, стильдендірілген сән көрсетілімдерді мен фестивальдерді өткізу ерекше назарда болады. 19 наурыз жаңару күні. 2019 жылы бұл күн елдің жаңа тарихындағы бетбұрыс кезіне айналды. Мемлекеттің және қоғамның түбегейлі жаңғыруы басталды. 20 наурыз ұлттық спорт күні. Бұл күні түрлі ұлттық спорт түрлері бойынша жарыстар мен турнирлер ұйымдастырылады. 21 наурыз ынтымақ күні. Бұл күні еліміздің барлық өңірлерінде халық бір-біріне мерекелік тілектер мен құттықтауларды арнайтын эстафета ұйымдастырылады. 22 наурыз жыл басы. Бұл күні мерекелік көңіл күйді қалыптастыру үшін кең көлемде шаралар өткізіледі. Бүкіл ел аумағында этноаулар мен мерекелік жәрмеңкелер ұйымдастырылады. 23 наурыз тазару күні. Наурызнама 10 күндігінің соңғы күні ұлттың және жаңа жылға мақсаттар мен үміттер мен қадам басуының символы ретінде бүкіл халықтың экологиялық акцияға арналады.
Наурыздағы мерекелер бойынша шаралар туралы егжей-тегжейлі әріптестерім толығырақ айтып береді. Жалпы идеология тұрғыдағы мерекелік шараларының жоспары осындай. Назарларыңызға рахмет. Қажет болса, мен онда орыс тілде айтып берейін. Қажет емес па? Айтып берейін. Предстоящий март у нас насыщен праздничными днями. Первый день весны начинается с Дня благодарности. На областном уровне к этому дню разработан план мероприятий, состоящий из 54 пунктов, в том числе такие мероприятия, как старт благотворительной акции «Қайырымдылық керуені», проведение благотворительных мероприятий в поддержку социальных проектов уязвимых слоев населения, малообеспеченных семей, встречи с ветеранами и почетными гражданами в городах и районах под названием Үлкендерге мың алғыс, конкурс сочинений мың алғыс и классные часы ризашылық пен алғыс в образовательных учреждениях области. Круглый стол «Алғыс айту» в Музее литературы и искусства имени Бухар Жырау с участием представителей интеллигенции, диалоговая площадка «Жүректегі алғыс» в областном историко-краеведческом музее имени Потанина, концерт Государственного симфонического оркестра имени Ирказали Рахмадиева из города Астаны в областной филармонии имени Исы Байзакова. В целом по области и городах и районах также запланировано проведение заседаний за круглым столом, фестиваля, встречи, концертные мероприятия. В социальных сетях будут размещены видеоролики под названием «Алғыс айту адамгершіліктің белгісі», челленджи и акции о благодарности, дружбе и единстве, в рамках которых молодежь выразит свою благодарность. Следует отметить, что 2025 год отмечен рядом важных событий, посвященных 30-летию Ассамблеи народа Казахстана. На сегодняшний день на республиканском уровне разработана концепция проведения 30-летия Ассамблеи народа Казахстана, единый план мероприятий общественных структур и республиканских этнокультурных объединений, сформирован календарь культурных событий. Наша работа будет выстроена в рамках плана мероприятий по организации проведения 30-летия под названием «30 лет во имя единства и согласия», утвержденного постановлением правительства 24 октября прошлого года, на основании которого, собственно, разработан наш областной план, который состоит из 52 пунктов. Ключевым мероприятием этого года будут комплекс мероприятий ко Дню благодарности, областной фестиваль конкурс этнических культур «Халықтың бірлігі өркендеудің негізі», областной конкурс «Батамен ел көгерер», этнофорум «Казахстан бірлік елі», проведение 29-й сессии АНК. Старт юбилейных мероприятий, посвященных 30-летию Ассамблеи народа Казахстана, будет дан 1 марта, в день образования, собственно, организации Ассамблеи народа Казахстана. Программа мероприятий 1 марта будет состоять из нескольких этапов. В 10 часов в Доме дружбы состоится торжественное исполнение гимна Республики Казахстан. Далее одновременно пройдут республиканские региональные круглые столы. В ходе мероприятия в этот дня предусмотрен старт благотворительной акции «Караван милосердия», в рамках которой предусмотрена поддержка социальных проектов уязвимых слоев населения, малообеспеченных семей. Структурными подразделениями областной Ассамблеи народа Казахстана будет проведена благотворительная акция угощения горячими чаями и баурсаками сотрудников дорожных и коммунальных служб. Творческими коллективами для жителей города будет проведена праздничная программа с раздачей кортов в трамвае АНК, далее открытие памятной доски в Доме дружбы. Посещение и чествование ветеранов АНК с вручением памятных подарков. Советом матерей будут проведена акция в роддомах с вручением новорожденным памятных подарков. Проведение концертов программы в актовом зале Дома дружбы творческими коллективами и солистами этнокультурных объединений. Аналогичные мероприятия будут проведены в городах и районах. Это круглые столы, праздничные концертные программы, благотворительные акции с посещением ветеранов, малообеспеченных семей, одиноко проживающих пенсионеров. Тем самым будет дан единый старт юбилейным мероприятиям по всей области. Далее, согласно концепции проведения 30-летия Ассамблеи народа Казахстана, с 1 по 15 апреля под председательством акимов областей будут проведены расширенные советы региональных ассамблей народа Казахстана. По традиции, в преддверии Дня единства народа Казахстана в апреле состоится пленарное заседание 34-й сессии Ассамблеи народа Казахстана. С 1 по 31 мая под председательством акимов пройдут сессии региональной ассамблеи, на которых, собственно, будут обсуждены задачи реализации 34-й сессии Ассамблеи народа Казахстана, планы организационных мероприятий по исполнению поручений главы государства, данных в ходе юбилейной сессии. Вместе с тем, на основе республиканского и областного планов празднования 30-летия Ассамблеи народа Казахстана нами разработан единый областной календарь мероприятий. Согласно нему, в течение года будут реализованы мероприятия как ежегодные, так и новые проекты.
В апреле будет дан старт новому проекту областной фестиваль «Конкурс этнических культур халықтың бірлігі өркендеудің негізі». Мероприятие начнется с города Экибастуз и согласно графику будет проведено во всех городах, районах области. В рамках данного мероприятия жюри конкурса будет проводить отбор наиболее интересных коллективов, солистов, мастеров-прикладников для участия в областном этнофоруме «Казахстан бірлік елі», который будет приурочен ко Дню Республики. Кроме того, в апреле предполагается реализовать в городах и районах проект «Единство в многообразии». Это состоит из нескольких классные часы, семинары и лекции, посвященных 30-летию, организация конкурсов детских рисунков «Мир и согласие глазами детей», фотоконкурс «Смена Казахстаном», экспозиции, выставки в музеях и библиотеках. В мае празднуем День единства народа Казахстана. В целом полагаем придерживаться патриотической тематики, организовать праздничные культурно-спортивные мероприятия на открытых площадках. В рамках реализации проектов «Мәдениет Тана», «Мәдениет Тот», «Салауатты Сана» Совета матерей городов и районов запланировано заключение меморандумов о сотрудничестве со школами для дальнейшей реализации республиканских проектов «Бесік жыры», «Ақ орамал», «Айналайын», борьба с 5 социальными пороками. Июль свяжем со здоровьем и благополучием детей, детские праздники, экологические программы, предусмотрена реализация областного проекта в регионе «Живем в семье единой». Это фестивали, концерты, спортивные мероприятия. В августе запланирована просветительская работа, дни открытых дверей, инициативы по поддержке детей, реализация акции «Дорога в школу», помощь малообеспеченным семьям. В сентябре в реализацию войдет республиканский проект «Елге қызмет абырой міндет», который предусматривает проведение встреч членов Ақсақалдар кеңесі с молодежью. В октябре проведем конкурс, инициированный Ақсақалдар кеңесі Батамен ел көгерер. Основные итоги мероприятий 30-летия Ассамблеи народа Казахстана будут подведены ко Дню Республики с чествованием активных членов этнокультурных объединений, юбиляров, ветеранов Ассамблеи народа Казахстана. Далее, с целью формирования новых традиций празднования Наурыза и наполнения его идеологическим содержанием, ежегодно с 14 по 23 марта проводится декада Наурыз-Нама, где каждый день будет посвящен отдельной тематике. В рамках национального обновления и формирования новых ценностей по всей стране будут организованы мероприятия, рассматривающие Наурыз как праздник единства, братства и согласия. 14 марта Көрісі Амал мерекесі. Традиционно в это время приема и посещения гостей, близких родственников, соседей, старейшин рода и так далее. 15 марта Қайырымдылық. Этот день предполагается посвятить теме продвижения благотворительности, милосердия, добрососедства. 16 марта Мәдениет және ұлттық салт дәстүр күні. Этот день будет посвящен продвижению культуры, искусства и национальных ценностей. Традиционно планируется проведение мероприятий по популяризации национальных обычаев и традиций. 17 марта Шаңырақ. Этот день предлагается посвятить продвижению семейных ценностей. 18 марта Ұлттық киім күні. Особый акцент в декаде Наурыз-Нама предлагается сделать на популяризацию национальной одежды и проведение стилизованных фэшн-показов и фестивалей. 19 марта Жаңару. В 2019 году этот день стал поворотным моментом в новейшей истории страны. Начались глубинные обновления государства и общества. 20 марта Ұлттық спорт, день проведения различных соревнований, турниров по национальным видам спорта. 21 марта Ынтымақ, праздничная эстафета поздравления жителей всех регионов страны. 22 марта Жыл басы, в этот день создания праздничной атмосферы будут способствовать массовые мероприятия и народные гуляния. Повсеместно начнут свою работу стилизованные этноаулы и праздничные ярмарки. 23 марта Тазару, это последний день Наурыз-Нама, предполагается посвятить общенациональной экологической акции. В целом таков план проведения идеологических мероприятий и наши планы на весенние праздники. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Өңірде 8 наурыз халықаралық әйелдер күні және наурыз мейрамына орай өтетін іс-шаралар бойынша баяндаманы бастауға рұқсат етіңіздер. 8 наурыз халықаралық әйелдер күніне орай облыс бойынша 1000-ға жуық іс-шаралар өтеді.
Оның біреуі Нұрмұхамедов атындағы Павлодар облыстық көркем сурет музейінде Павлодар суретшілерінің әйел бейнесі атты көрмесі, Майра музейінде Майраның ізбасар жерлестері ән кеші, Бұхар Жырау атындағы әдебиет және өнер музейінде Сырлы аяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді көрмесі, Шафер музей үйінде күй табақтар көрмесі және Шаңырақ орталығында облыстық ертіс аруы байқауы өтеді. Филармония концерттік залында трио баритонов концерті, Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыка драма театрында Алғашқы махаббат комедиясы және Чехов атындағы театрында Превратности любви лирикалық комедиясы өтеді. Барлық облыстық музейлер мен театрларда әйел адамдар қауымына кіру тегін бекітілген. Облыстық іс-шараларға халықаралық әйелдер күніне орай салтанатты жиын 7 наурыз күні Естай атындағы Мәдениет сарайында өтеді. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2025 жыл жұмысшы мамандықтардың жылы деп жариялады. Осыған орай салтанатты шарамыз жұмысшы әйелдердің бейне ролигімен бастау алады. Салтанатты шараның концерттік бағдарламасына Иса Байзақов атындағы облыстық филармония, Жүсіпбек Аймауытов атындағы облыстық театр және арнайы шақырылған әртіс Медеу Арынбаевтың қатысуымен өткізілуі жоспарлануда. Қалалар мен аудандарда Павлодарда іс-шаралар өткізіледі. Павлодар қаласында мерекелік концерттік бағдарлама 8 наурыз күні сағат 12-де Естай атындағы Мәдениет сарайында ұйымдастырылады. Осы күні сағат 19:00-де Ернар Айдарының жеке концерті өтеді. Қалалар мен аудандардың мәдениет мекемелерінде 4 және 8 наурыз күндері мерекелік концерттер, сайыстар, дөңгелек үстелдер мен шеберлік сағаттары ұйымдастырылады. Наурыз мейрамы бойынша мемлекеттік іс-шара облысымыздың қала және аудандарында, ауылдарында 21-22 наурыз күндері өтеді. Ол алаңдарда киіз үйлер тігіліп, мәдени және спорттық іс-шаралар ұйымдастырылады. Наурыз мейрамына орай облыс бойынша 151 киіз үй орнатылады. Наурыз мейрамы аясында облыс бойынша 2000-нан астам іс-шаралар өткізілуі жоспарлануда. Биылғы жылы Наурыз мейрамы келесідей концептуалды бағыттар бойынша өткізілетін болады. Оны жаңа Әлнұр Серікұлы айтып кетті. 14 наурыз күні көрісу күні, қайырымдылық, ұлттық салт дәстүр, шаңырақ, ұлттық киім, жаңару, ұлттық спорт күндері, ынтымақ және жылбасы. Әрбір күні Наурызнаманың 10 күндігінде облыстық мәдениет мекемелерінде іс-шаралар өткізілетін болады. Мысалы, 22 наурыз күні сағат 11-де Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыка драма театрында Қош келдің әз наурыз мерекелік концерті өтеді. Және де сағат 15:00-де филармония концерттік залында Қош келдің әз наурыз Рүстембек Омаров атындағы Қазақ ұлт аспаптар оркестрінің және Батыр Мол сауда ойын орталығында Шаңырақ орталығы артистерінің концерттері өтеді. Сағат 18:00-де Чехов атындағы драм театрында танго на троих қойылымы ұйымдастырылады. 22 наурыз күні облыстық музейлер мен театрларда қонақтарға кіру тегін. Баяндамам аяқталды. Рахмет. Рахмет. Светлана Анатольевна, пожалуйста. Сейчас. Мои коллеги подробно рассказали о мероприятиях и их идеологической основе, поэтому, с вашего разрешения, я перейду сразу к тем мероприятиям, которые пройдут у нас в городе, на территории города Павлодара. Мы знаем с вами, что Масленичная неделя началась, уже подходит к завершению. 2 марта на территории города Павлодара в парке Гагарина состоятся народные гуляния «Душа моя масленица». Начало в 11:00. Горожан порадует выставка народного прикладного творчества. Пройдет конкурс «Веселый весенний скворечник». Лучшие из лучших скворечников затем украсят территорию городских парков и скверов. Отдельная площадка отведена для масленичных кукол. На центральной сцене пройдет праздничный концерт, конкурс частушек и праздничный перепляс. Конечно же, будут организованы специальные зимние забавы.
Ну и на отдельной площадке будет установлено арт-чучело зимы, вокруг которого будет заведен прощальный хоровод, и все вместе совершим обряд сожжения чучела зимы. На дополнительных площадках будут организованы молодецкие состязания, потешные игры и розыгрыши. Игры такие, как «Лови поросенка», «Поймай петуха», «Ловкие дровосеки», «Битва на бревне» и так далее. Спортивные игры также будут представлены в нашем парке. Это турнир по гиревому спорту, армрестлингу, аркан-тарту, дартс, перетягивание каната, турнир по мини-футболу в честь Масленицы и так далее. 8 марта в городском дворце культуры имени Истая в 19:00 состоится концерт Ирнара Айдара. Билеты можно уже приобрести на сайте Тикетон. Помимо этого, в городе будет организовано более 30 мероприятий 6, 7 и 8 марта во всех культурно-досуговых учреждениях города Павлодара. Что касается Наурыза, основные мероприятия пройдут 21 и 22 марта. 21 марта на территории города Павлодара вместе с сельскими зонами будут развернуты 20 локаций с установкой юрт, с показом наших традиций и обычаев, со спортивными играми и угощениями для самых маленьких павлодарцев. Все мероприятия пройдут с 11 до 14:00. 22 марта дневная программа начнется в 11:00, продлится до 14:00. Вечерняя программа с 18:00 до 20:00 на Центральной площади. Я хочу сделать здесь небольшой акцент, что впервые в Павлодаре мы будем проводить и дневную праздничную программу на Наурыз, и вечернюю. Так как у нас впереди много выходных дней, и все-таки павлодарцев нужно порадовать праздничными мероприятиями. Предполагается, что и на дневной, и на вечерней программе будут выступать звезды казахстанской эстрады. На сегодняшний день есть договоренность с Тураром. По остальным звездам пока идет согласование со спонсорами, которые будут вместе с нами отрабатывать приглашение звезд на эти праздничные дни. В дневной программе будут установлены 10 юрт. Юрты будут выставочные, в каждую юрту можно будет зайти, посмотреть. Особенностями их оснащения это празднование юбилеев наших казахстанских известных личностей. Поэтому мы всех ждем на празднование 21-го в микрорайонах и 22-го уже на Центральной площади города Павлодара. Спасибо. Если есть вопросы, я готова ответить. Первый вопрос. В общем, какую сумму выделили из областного бюджета на мероприятия, весенние культурные мероприятия в общем, на всех? В общем, есть какая-то сумма? Ну, вот то, что в рамках 30-летия Ассамблеи народа Казахстана проводится в рамках выделенных лимитов для программы Кирсан. А так в целом по области это все мероприятия за счет сил и средств государственных органов проводятся. То есть такой суммы определенной нет. Общей суммы нет. То есть за свой счет района проводят? Да. Города? Да. Вот Это библиотека, классные часы, там, встречи творческие. Вот Ассамблея народа Казахстана за счет своих средств, которых выделенных лимитов. То есть такой суммы прям нет особо. По городу какую сумму выделили на мероприятиях в общем месте? Нет, общей суммы нет. Это связано с тем, что я уже сказала, что практически что наши все звезды это будут, они приглашаются за счет спонсоров. Установка юрт производится также с привлечением различных организаций и предприятий города Павлодар. Фейерверк планируется на какой-нибудь с праздником? Салют? Фейерверка не предусмотрено. Тоже не планируется. Хорошо. Вопрос по Масленице. Будет жирное чучело. Это поджар безопасности допускается? Да, конечно. Конечно. Прежде чем
мы объявляем такие мероприятия, мы тщательно прорабатываем, и обязательно будет, уже есть согласование со службами ЧС, со скорой медицинской помощью, с полицией. По периметру будут выставлены работники службы ЧС, и также будут службы ЖКХ на месте присутствовать, пожарные, скорые автомобили. Перекрывать дороги планируют в районе парка? Нет. Нет. Все пойдет на территории парка? Конечно, все пройдет на территории парка. Территория достаточно большая и позволяет расположиться там. На 9 мая программа пока не утверждена? Неизвестно, что будет? Нет, на 9 мая пока программа не утверждена, она пока согласовывается. Я думаю, что ближе туда, к майским праздникам, мы уже озвучим ее. Спасибо. Спасибо. Русский, пожалуйста. Скажите, пожалуйста, сколько примерно юрт вы планируете поставить в городе? 20 юрт 21 числа в 20 локациях, это минимум. Сельские округа, возможно, выставят от 2 до 5 юрт, а именно 22 числа на центральной площади 10 выставочных юрт. Сцена будет стоять? Конечно, сцена будет стоять с праздничной, да. Еще кроме Турара, с ним уже более-менее ясно, какие еще звезды ведутся переговоры предварительно? Пока мы разговариваем по нашим, например, по группе Агугай, то есть мы стараемся сделать, так как праздник национальный, более уйти в национальный контент, поэтому пока вот предварительно с остальными переговоры ведем. Надеемся, что Агугай нам подтвердит свое участие. Это интересная молодая группа, у нас они ни разу не были, поэтому ждем от них Выплаты какие-то будут женщинам? Каким и сколько? По выплатам уже мы, в принципе, интервью давали многодетные мамы, которые получатели АСП, они свои выплаты получают, да. Спасибо. Гербей, пожалуйста. Про вечернюю программу вы объясните, это как получается? За сколько вообще гулять будет вперед? Утренняя программа? Утренняя программа. До 9 будет вся площадка работать? Или как? Я об этом говорила. С 11 до 2 будет дневная программа, с 18:00 до 20:00 будет вечерняя программа. Почему такое время? Вы знаете, что в этот период у нас уже начнется вот 1 марта Ораза. Согласно времени, вечернюю программу 22 марта мы начнем после Аузашара. Ничего. Только 2 дня будет. Основные программы будут 21 и 22, когда пройдут массовые гуляния. А остальные праздничные программы будут согласно тех планов, про которые проговорили уже мои коллеги. Спасибо. Саня. Вечерняя программа, да. Вот в чем будет отличие от дневной программы? То есть вот Турар, допустим, он будет вечером выступать или днем выступать? Пока определяемся. Пока определяемся. Имеется в виду, вот вы на две части разделяете вот так вот? Да. Все-таки мы предполагаем, что вечерняя программа она будет более с молодежными звездами, а дневная программа более в таком традиционном национальном стиле. То есть звезды будут и днем, и вечером, Да. правильно? Предполагаем, да. Одна и та же звезда или- Нет, разные звезды. А сколько примерно звезд здесь будет? Ну, хотелось бы по 2 на каждую программу, но как видите, не все зависит, к сожалению, от нас. Мы же работаем со спонсорами, поэтому как нас поддержат. Потом 20 юрт, да, я так понимаю? 10 юрт. 10 юрт. Там внутри они будут юбилейными. Они будут, да, наполнены со смысловой нагрузкой юбилейных мероприятий, которые пройдут в этом году. То есть, например, одна юрта будет Бызбергемес, это юрта, связанная с 30-летием АНК. Будут юрты, связанные с Исой Байзаковым и так далее. Ну вот я помню, что в прошлом году выписывали, позапрошлом году, где-то монеты были, где-то были картины. Да. В этом году такое что-то будет? Монет в этом году не будет, картины будут выставлены. Юрты будут только наверху, да, на центральной площади? Только наверху. Мы полностью задействуем центральную площадь. Как всегда будут закрывать дорогу? Да, заранее мы передадим и в СМИ, согласно правил, мы должны как минимум за 3 дня в социальные сети, либо в информационное агентство передать информацию о перекрытии дорог. И по раздаче еды, как мы знаем, в последнее
В этом году, вот почему я говорю про вечернюю программу, предполагается, что во время проведения вечерней программы будет раздача баурсаков для населения. Мы предполагаем, что по нашему опыту где-то у нас 2-3 тысячи людей участвуют в вечерних программах. Вот мы смотрели по примеру, например, Нового года, встречи Нового года, поэтому по Наурузу мы тоже планируем приблизиться к цифре 5000 порций баурсаков. И сколько ожидаете, сколько придет, допустим, народу днем, вечером, какое-то есть количество людей? Сколько вы ожидаете? Я думаю, что где-то около 3000 будет и в дневную, и в вечернюю программу. Спасибо. Одно уточнение можно? Пожалуйста. Вы сказали, юрты будут располагаться в Осадпаево, да? Да, Сцену там же расположены? сцена там же. Сцена это променад будет? Нет, на Иртыс променад мы не спускаемся, потому что согласно, вы знаете, что на Наурус обычно очень ветрено. Это люди, это артисты, чаще всего приходят с семьями, с маленькими детьми, поэтому для более комфортной обстановки мы решили сделать на центральной площади. Можно еще уточнить? Вот 21-го будут 20 этих, да, работать? Локаций. Да. Они со скольки до скольки? Они будут с 11:00 до 14:00 в микрорайонах города. Мы у себя на аккаунте Акимата сделаем каждую локацию. То есть это 15 локаций на территории города Павлодара и 5 локаций в сельских зонах. 20 локаций – это увеличенное число или в прошлом году было меньше? Так же примерно? Была такая же цифра, да. Мы немножко только изменили локации, мы их, посмотрев по примеру прошлого года, более сделали растянутые по всему городу, чтобы, например, и Зеленстрой, и Химгородки, и Усолка могли все в шаговой доступности попасть к себе. Близко, да? Да. На этих локациях сколько юрт будет? 20 локаций, Там, каждая локация. одна юрта. Один вопрос можно еще? Раньше была традиция до ковида, на 1 мая, День дружбы народов, что каждое этнокультурное объединение устанавливало собственную юрту и показывало свой быт и культуру. Планируется вообще вот это обратно возвращать или нет? Мы сейчас говорим про мартовские праздники. Давайте мы вернемся к майским праздникам ближе к маю. Хорошо? Услышали. Спасибо. Можно еще? На 8 марта концерты будут проводиться там Для населения, смотрите, во всех культурно-досуговых центрах будут концерты. Более подробно у нас прямо будет такая афиша на сайте Акимата, и можно будет посмотреть, кто-то в КДЦ Колос пойдет, кто-то и Абусеитова в Жанауле, в каждом. И по желанию, то есть будет платный концерт, это коммерческий так называемый концерт Ернара Айдара в ГДК в 19:00. только на него платно, все остальные бесплатно. Остальные бесплатно.